Өз үйім өлең төсегім. 2019 жылы баспанаға мұқтаж 3000-нан астам алматылық қоныс тойын тойлады. Оның ішінде 860-тан астам пәтер мемлекеттік тұрғын үй қорынан, ал 1500-нан астам пәтер жеңілдетілген пайызбен жинақтау банктері арқылы берілді. Олардың арасында көп балалы отбасылар мен жастар да бар. Ал биыл қанша пәтер салынады? Толығырақ Ұлан Нарынбектің материалынан білейік. Жаңа жыл алдындағы жақсы жаңалық бұл Алматының жұмысшы жастары. Бірі ұстаз, екіншісі дәрігер, тағы бірі өрт сөндіруші. Барлығы да бұған дейін қомақты ақшаға пәтер жалдап келген. Енді жастар жылының аясында оларға сатып алу құқығынсыз 5 жылға 249 арендалық пәтер берілді. Осы бағдарлам бергеніне өте қуаныштымыз, өйткені өте үлкен мүмкіншілік жаңағы депозит счетымыздағы ақшаны толықтырып, жаңағы болашақта өзіміздің үйімізге ие болуымызға зор мүмкіндік. Ақшасы оның 4 мың теңге. Одан бұрын біз жалдамалы пәтерде 50 мың төлейміз. Бұл бағдарлама алдағы жылда да жалғасады. Қазір екінші кезеңі бойынша 500-ден астам пәтерге құжат қабылдануда. Қала тұрғындары бақытты отбасы бағдарламасының да игілігін көріп отыр. Бақытты отбасы бағдарламасы бірінші кезекте Алматы қаласында көп балалы отбасыларға арнатылып шығарылды. Ол жерде көп балалы отбасылар 15 миллион теңгеге дейін ақшалай жеңіл пайызбен ақшаларын алды. Және де Алматы қаласының әкімдігі оларға сертификат ретінде қайтарымсыз 1 миллион теңге көмек ретінде берілді. Осылайша 284 көп балалы отбасы көптен күткен баспанасына қол жеткізді. Әуелі Алматыда басталған жоба, кейін республика көлемінде қолдау тауып, тағы жүздеген алматылық жанұя қуанышқа бөленді. Ол жерде тек қана көп балалы отбасылар емес, ол жерде толық емес отбасылар және асырауында мүгедек баласы бар отбасылар қатыса алды. Ол бағдарламада іске асып, 220-дай отбасы өз пәтерлеріне қол жеткізді. Жергілікті атқарушы билік 2020 жылы құрылыс қарқынын үдетпесек төмендетпейміз дейді. Тышқан жылы Алматыда 4000-нан астам пәтер салынып, кезекте тұрған адамдарға беріледі деген жоспар бар. Дегенмен 25 мың адам баспана кезегінде тұр. Олардың 10 мыңы бюджеттік сала қызметкері. Ұлан Нарынбек, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар.